Мысырлықтар электр такси қызметіне жүгіне бастады. Жоба әзірге осы елдің әкімшілік астанасында ғана қолданысқа енгізілген. Сұраныс көбейіп, сапа артса, билік оны тұтас ел аумағында жүзеге асыруға ниетті. Токпен жүретін такси көліктерінің тиімділігі жөнінде тілшіміз баяндайды. Мысырдың жаңа әкімшілік астанасында алғашқы электр такси жолаушылар тасымалдай бастады. New Capital Cab жобасы аясында жүзеге асырылған бастамаға әзірге 10 тоқпен жүретін көлік қатысуда. Үкімет алдағы уақытта оның санын 10 есеге дейін арттыруды жоспарлап отыр. Бұл таза энергияны тасымалдауға бағытталған алғашқы жоба. Бізді кез келген басқа компаниядан ерекшелейтін дүние барлық көліктердің таза энергиямен жұмыс істеуі, электромобильдер ластану деңгейін төмендетуге көмектеседі. Ал қауіпсіздік тұрғысынан алғанда өте сенімді. Әрбір көлік камерамен жабдықталған және жүргізушілер кәсіби маманданған азаматтар. Электр такси қызметін тұтынған жолаушылардың дені жұмыс сапасына дән риза. Әсіресе оның қауіпсіздігі мен экологиялық тұрғыдан тазалығы сұранысты одан әрі арттыра түседі деген пікірде. Көлік қауіпсіздік жүйесімен қамтамасыз етілген. Ішкі камерасы арқылы барлық жағдайды бақылап отыруға болады. Әсіресе қыз балалар мен әйелдер үшін түн жарымда таксиге қажеттілік туындай қалса, электр такси қызметіне сенімді түрде жүгіне алады. Ал такси жүргізушілері тоқпен жүретін көлікті тізгіндеу әлде қайда тиімді дейді. Өйткені жанармай немесе газ тұтынатын автомобильдерде ақау жиі болып тұрады. Жанармаймен жүретін көліктер үнемі кемшілікке тап болатындықтан жүргізушілері газға ауыстырып жатады. Бірақ қай-қайсының да пайдасынан зияны көп. Ал электр көлігінің келешегі зор. Ол экологиялық таза әрі ыңғайлы. Мысырлықтар электр көлігінен көп үмітті. Сарапшылар ел үкіметі такси қызметіне тоқпен жүретін технологияны ғана қолданса, жаңа жұмыс орны көптеп ашылып, мұнай импортына тәуелділік азаяды. Ең бастысы, айналаны зиянды қалдықтардан арылтып, таза экологиялық орта қалыптастырады дейді. Әсия Нұрлыбаева, 24 KZ.